Биылғы ұлттық бірыңғай тестілеу барысында 300-ге жуық қызылордалық мектеп бітіруші шекті балды жинай алмаған. Алайда олар қайта кешенді тестілеуге қатысуға құқылы. Аталған сынақ түріне құжаттар қабылдау басталған алғашқы күні 149 өтініш тіркелді. Жоғарғы оқу орындарының қабылдау комиссиялары тамыздың 1 мен 8 аралығында түлектер құжатын рәсімдеумен айналысады. Қазіргі таңда Қызылорда мемлекеттік университетінің базасында арнайы техникалық қарсылық құрамы жұмыс істеп тұр. Тестілеу 19-24 тамыз аралығында өтпек. Қайта кешенді тестілеу негізінен талапкерлер ақыл негізде оқуға барғысы келген жағдайда тапсырады. Ұлттық тестілеу орталығына белгілеген сомадағы қаржы төлейді, бұл 2242 теңге. Ұлттық жоғары оқу орындарына түсу үшін талапкерлер 65 балдан жоғары алу керек. Оның ішінде білім, ауыл шаруашылығы және ветеринария топтар мамандығы бойынша 60 балдан жоғары, жалпы медицина мамандығы бойынша 65 балдан жоғары және басқа оқу орындарына 50 балдан жоғары бал жинау керек.